Басты ақпаратқа арнада таңғы жаңалықтар жалғастырамыз. Қытайда өткен тәулікте коронавирус індетін жұқтырған 39 адам тіркелді. Олардың барлығы сырттан келген. Оңтүстік Гуандун провинциясында 14 адам вирус жұқтырса, оның үшеуі қайтыс болды. Ал эпицентрі Хубэй провинциясында әзірге ешбір науқас тіркелген жоқ. Бейжіңнен біздің тілшіміз Ботагөз Сырғабаева телефон арқылы тікелей байланыста. Ботагөз, Қытайдағы жағдайды баяндап берсеңіз. Сәлеметсізбе, Марал. Тек қана Бейжің әуежайына күн сайын 8 мыңға жуық жолаушы келеді. Демек, Қытайға вирустың сырттан ену ықтималдығы артты. Тиісінше, індет әкелушілер саны өсіп келеді. Қытай астанасында шетелден келгендерден 70 күдіктің диагнозы расталды. Жергілікті тұрғындар комментарий жазып, шекараны жабуды сұрайды, бірақ оған құлақ асқан билік жоқ. Халық тығыз орналасқан мекенге әлі де жер-жерден шетелдіктер толассыз ағылуда. Марал? Жалпы карантин режимін сақтамаған шетелдіктерге қандай жаза қолданылады? Мысалы, Австралия азаматы жақында Бейжіңге келген. Ол мында неміс компанияларының бірінде жұмыс істейді. Келген бетте дереу үй жағдайындағы карантинге алынды. Бірақ ол режим сақтамай, бетпердесіз далада жаттығы жұмысын жасап жүрген екен. Көші-қон қызметі бірден визасының күшін жойып, жақын күндері елден кетуін талап етті. Жұмыс істейтін компаниясы да оны қызметтен шығарды. Марал. Ботагөз, ал коронавирусты емдейтін дәрі-дәрмек табылды ма? Өйткені кеше, мысалы, желіде коронавирустен мынандай бір дәрі табылды деп деген ақпарат тараған болатын. Коронавирусқа қарсы арнайы дәрі әлі табылған жоқ. Қытайда вирус жұқтырғандарды емдеу үшін батыс және дәстүрлі Қытай медицинасын қолданады. Бұл әдістер тиімді болып саналады. Қытайдағы COVID-19 науқастарының 90-нан астамы, оның ішінде 90%-дан астамы, оның ішінде Хубэй провинциясында да дәстүрлі Қытай медицинасының көмегімен емделді. Қазір бұл ел өз тәжірибесімен батыс мемлекеттерімен бөлісуде. Сондай-ақ коронавирустан қайтыс болған дәрігер Ли Вэньлянның ісі бойынша арнайы тергеу аяқталды. Дәрігер Ли 30 желтоқсанда жаңа коронавирус туралы алғашқы болып дабыл қаққан екен, бірақ оны полиция жалған ақпарат таратқаны үшін айыптады. Тергеу жөніндегі комиссиясының талаптарына сәйкес Ухань полициясы Ли атына шығарылған ескертудің күшін жойып, оның отбасынан кешірім сұрады. Марал? Ботагөз, рахмет. Қытайдағы бүгінгі жағдайды баяндаған Бейжіңдегі меншікті тілшіміз Ботагөз Сырғабаева.